Қоғамдық көлік және олардың қауіпсіздігі Украинада ең өткір тақырыптардың бірі. Киевтегі автобустардың 70%-ға жуығы ескірген және қыс мезгілінде олардың қозғалысы ауырлайды. Қаладағы апатты жағдайлар тозығы жеткен автобустардың кесірінен жиі орын алады. Украинадан әріптесім Айда Қыдырбай толығырақ. Бұл екі апта бұрын ғана Киевтің орталық көшесінде орын алған төтенше жағдай. Жолаушы тасымалдайтын нөмірі 421-ші автобустың дөңгелегі тура жол үстінде түсіп қалады. Әбден ескірген қоғамдық көлікті Киевте көптеп кездестіресіз. Әсіресе автобустардың тозығы жеткен. Өкінішке орай транспорттық көліктерді ауыстыратын уақыт келді. Олардың 60-70%-на дейін ескірген. Кіші автобустарды үлкенге айырбастау қажет. Ескі әрі көлемі кіші көліктер аз жолаушы тасымалдай, әрі қала қозғалысын қиындатады. Қар жауып қыс түскенде автобустардың жағдайы одан әрі қиындай түседі. Билік қаладағы жылдамдықты сағатына 50 шақырымға дейін төмендеткенмен транспорттық коллапс саны азайған жоқ. Статистикамыз жақсы емес. Жаңбыр жауса бітті, қала қозғалмай қалады. Жол көлік оқиғасы артады. Сәйкесінше қоғамдық көлік өз уақыты бойынша жүрмейді. Жүйелілік жоқ. Көлік инфрақұрылымы департаментінің мамандары Киевке жаңадан 231 үлкен автобус қажет екенін айтады. Алайда оған қазынадан қаражат қарастырылмаған. Қоғамдық көлікті жаңарту үшін Киев әкімшілігі Батыс банктерінен несие алуды жоспарлайды. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, Хабар 24, Украинадан.